2029 жылға дейін Қазақстан экономикасы 5-1-ді қағидат бойынша дамиды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық даму жоспарын бекітті. Алғашқысы жаһандық бәсекелестікке қабілеттілікті арттыру, кәсіпкерлікті қорғау және дамытуға да ерекше басымдық берілмек. Үшінші кезекте сапалы білім беру мәселесі тұр. Одан соң инновациялық белсенділікті дамыту, соңғысы өңірлердің дербес дамуына жағдай жасау. 2014 жылдан бастап, ұлттық экономиканың орташа жылдық өсу қарқыны баяулады, және бүгінде 5%-дан аз. Бұл жойылып бара жатқан негізгі қорларды дамыту әрі орнын толтыру үшін жеткіліксіз. Бұл ретте 2022 жылы жалпы ішкі өнімнің 15%-дан астамы және Қазақстан экспортының 70%-дан астамы минералдық шикізатпен байланысты салаларға тиесілі болды. Сонымен бірге қазба отындарына әлемдік сұраныстың шарықтау шегі жақындаған сайын және ресурстық базаның сарқылуы мен экономикадағы құрылымдық өзгерістердің, сондай-ақ мемлекеттік қаржы саласында теңгерімді саясат жүргізудің қажеттілігі артады. Әлемдегі шектеу шараларының күшеюі аясында басталған жаһандық тізбектер мен сауда-экономикалық байланыстарды қайта құру үрдісі дүние жүзі бойынша экономиканың өсу әлеуетінің төмендеуіне әкеп соқты. Барлық елді инфляция деңдеп, инвестиция үшін жоғары бәсекелестік басталды. Ұлттық жоспарда осындай тәуекелдердің барлығы ескеріліп, экономиканы жан-жақты дамыту жоспары толық жазылған. Жарлық қол қойылған күннен бастап қолданысқа енгізіледі.